Сәлем. ChatGPT-дің негізінде Advakeyai Keyboard қолданбаның нұсқаулығына қош келдіңіз. Қолданбаны ашыңыз. Осындай сәлемдесу экранын көресіз. Осында пернетақтаны орнату нұсқаулары көрсетілген. Осы түймені басқаннан кейін пернетақталардың таңдауын көріп, Advakeyai Keyboard'ты қосу опциясын көресіз. ChatGPT және аударма мүмкіндіктерін пайдалану үшін толық қолжетімділікке рұқсат беру керек. Осы түймені басайық. Енді сіз пернетақта мәзірін көресіз. Бұл мәзір жетіспесе, екінші орнату әдісін көрсетемін. Енді осында басайық, пернетақта қосыңыз. ChatGPT және аудармашының жұмыс істеу үшін толық рұқсат беріңіз. Біз пайдаланушылар туралы ақпарат жинамаймыз. Google Ads, Firebase сияқты қызметтер ғана жарнаманы сәйкес ету үшін кейбір ақпарат жинайды. Негізі қажетсіз жарнамадан өзекті жарнама жақсы. Пернетақтаны орнатудың екінші жолы. Пернетақта мәзірін көрмеген болсаңыз, параметрлерге өтесіз. Жалпы бөліміне өтіп, пернетақта, содан кейін пернетақталар түймесін басыңыз. Мұнда пернетақтаны қосасыз. Біздің пернетақта әлдеқашан қосылған. Сондықтан ол осында, сізде пернетақта және толық қолжетімділік болады. Оны орнатқаннан кейін қолданбаны ашып, жарнама бақылауға рұқсат етуге болады. Дыбыстар қосулы, болжамдар әдепкі бойынша қосылады. Аудару үшін Яндекс немесе Google таңдай аласыз. Аударма тілдері, сіз өзіңізге ұнайтын кез келген тілді орната аласыз. Пернетақтаның тақырыбы авто, күн және түн, әдепкі параметр авто болады. Мәтінді сөйлеу жылдамдығын 1.25 етіп орнатуға болады. Мұнда дыбыс тілін өзгертуге болады. Әдепкі бойынша алдын ала таңдалған 3 тіл бар. Мысалы, біреуін неміс тіліне ауыстырайық. ChatGPT режимі әдепкі бойынша ақылды, кейінірек өзгертуге, көруге және онымен ойнауға болады. Пернетақтаны пайдаланғаннан кейін баға беріп пікір қалдырыңыз. Жарнаманы өшіру үшін ақылы жазылымды сатып ала аласыз. Бірнеше тегін кредиттер алғыңыз келсе, жарнаманы көріп толтыруға болады. Пернетақтаның өзіне көшейік. Біз кез келген қолданбаны аша аламыз. Пернетақтаны таңдау үшін глобус түймесін басыңыз немесе басып ұстаңыз. Бірінші мүмкіндік ол ChatGPT. Осы түймені басып тұрыңыз. Мұнда сіз кез келген нәрсені сұрай аласыз. Сіз қателер туралы сұрай аласыз, жасанды интеллект бәрін түзетеді. Енді осы мәтінді испан тіліне аударайық. Me gusta jugar al футбол көріп отырсыз. Аударылған мәтінді қайта шығаруға болады. Сондай-ақ оны көшіріп қоюға болады. Келесі функция алмасу буфері. Мұнда бір рет басу арқылы сіз көшірілген мәтінді жай ғана қоясыз. Бірақ басып тұрсаңыз, алмасу буфері ашылады. Бұған алдын ала сақталған электрондық пошта, телефон нөмірлері, жиі қолданылатын фразалар, веб-сайттар, тағы басқа кіруі мүмкін. Оған қоса көшірілген мәтінді қоюға, сақтауға, реттеуге, жаңа мәтін қосуға, қажет болса, бәрін тазартуға болады. Енді смайликтер тізіміне көшейік. Жиі қолданылатын эмоджилердің әдеттегі тізімі 30, бізде 60. Енді барлық сүйікті жиі қолданылатын смайликтер сіздің қолыңызда. Келесі функция дауыстап оқу. Мысалы, мәтінді көшіріп қойып, оның маған дауыстап оқылғанын қалаймын. Жалғастырайық. Бұл түйме пернетақтаны жасырады. Содан кейінгі түйме үтірді береді. Ал келесі бір нүктені береді. Бұл сол жаққа түймесі және бұл оң жаққа түймесі. Сондай-ақ бізде қайталаудан басқа жою түймесі бар. S түймесін басып тұру сізге хэштег береді. A әрпін басып ұстап тұру собачка белгісін береді. Кез келген әріпті ұстау сізге сәйкес белгілерді береді. Ал жасыру түймесін басып тұрсаңыз, пернетақта параметрлері мәзірі ашылады. ChatGPT қолданбасын қайта қолданайық. Бізде бірнеше тезистер бар. Міне нәтиже, футбол менің сүйікті спортым, бірақ өкінішке орай, қазір аяғымдағы ақауларға байланысты ойнай алмаймын. Ғажайып. Сіз әдемі, қатесіз жазасыз, ағылшын тілді, кез келген тілді үйренесіз, хэштегтер мен хаттарды жылдам теріп, ұзын мәтіндерді оқи аласыз. Достар, жазылыммен бөлісіңіз, қолданбаны бағалаңыз. Басқа адамдарға оны пайдалануды айтыңыз. Назарларыңызға көп рахмет, сау болыңыз.